Солтүстік Қазақстан облысында 4000-нан аса жас кәсіпкерлікті дамытудың ұлттық жобасына қатысты. Олардың бірі мемлекеттің қолдауы арқасында бизнес бастап кетсе, енді бірі мамандығы бойынша жұмысқа орналасты. Өмірде өз жолын тапқан қыз-жігіттермен аймақтағы әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы кездесіп қайтты. Көрейік. Айбол Сапуанов Манаш Қозыбаев университетін бітірген диплом алған соң жарты жылдай әр жерде жұмыс істеп жүрді. Ал бұл Мансап орталығына жүгініп Петропавлдағы трансформатор зауытына орналасты. Қазір екі жерден айлық алады. Мен негізі мастер-механик болып жұмыс істеймін. Катушкалар жасаймын. Трансформаторларға катушкалар жасап. Осы трансформаторлар жүрегі десе болады. Бізден басталады да. Зауыт бойынша механизм ретінде, сосын соңында трансформатор ретінде шығады. Жыл басынан бері субсидияланатын жұмыс орнына Айбол секілді 1000-нан аса адам орналасты. Ұлттық жобаның тағы бір бағыты – жастардың жолын бизнесте ашу. Оның игілігін көргендердің бірі Мұрат Тілеуов. Былтыр Түркістан облысынан көшіп келген ол әйелі екеу несие рәсімдеп 11 сиыр сатып алды. Қазір сүтін сауып, күнде пайда тауып отыр. Несие 2,5%-тік ол тиімді, өте тиімді шаруашылыққа. Жаңа біз қарамал алдық, қазір сауып, сүтін өткізіп отырық. Жақсы, күніне 15 теңге сондай ақша түседі жаңа неден сүттен. Биыл солтүстік қазақстандық жастардың бизнес бастауына 650 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржы 35-ке толмаған адамдарға небәрі 2,5%-мен беріледі. Оларды жұмыспен қамту жағы да күн тәртібінен түспеген мәселе. На сегодня в нашей области имеется свыше 6000 вакансий. Солтүстік Қазақстан облысында 6000-нан аса бос жұмыс орны бар. Әсіресе ауыл шаруашылығы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, құрылыс, білім беру, денсаулық сақтау салаларында маман тапшы. Бұл ретте жастарға жол көрсету керек. Қазір облыс бойынша жұмыспен қамту орталықтарына 5000-ға жуық адам жұмыссыз ретінде тіркелген, оның әрбір бесіншісі жастар. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Хабар 24.